Бақтияр Артықбай бабадан қалған зергерлік өнерлерді жалғастыруда. Ол әшекейлерге ұлтты ою-өрнектерден заман ағымына сай салады. Оның қолынан шыққан бұйымның барлығы таза күмістен жасалған. Темірден түйін түйетін шебер осы салада 25 жылдан бері еңбек етуде. Айшық сырғалар, түрлі таспен көмкерілген сақиналар, өрнектелген көлемді білезіктер. Әжесінің әшекейлері біздің кейіпкердің зергерлік өнерге келуіне сеп болған. Бақтияр Артықбаев алдымен Ташкент қаласында ұстазынан сабақ алып, бірнеше жыл шеберханада көмекші болып істейді. Қолөнер саласының қыр-сырын меңгеріп алғасын, өзі де шағын шеберхана ашады. Зергерлік жанның нәзіктігін, асқан шеберлікті талап ететін күрделі өнер, дейді Бақтияр. Сондықтан әрбір әшекейді әзірлемес бұрын бұйымның тарихына терең үңілу керек деп санайды. Здесь нужна усидчивость, терпение. Зергерге ең алдымен шыдамдылық пен жан тыныштығы керек. Егер осы қасиеттер болмаса, жасаған дүниеңнің бәрін әп-сәтте құртып алуың ғажап емес. Егер бір жерден қате кетсе, бұйымды қайта жасауға тура келеді. Сондықтан бұл үлкен ыждахаттылықты талап ететін жұмыс. Қазір шебер көгілдір түсті асыл тасы бар білезікпен жұмыс істеп жатыр. Әшекейдің қазір соңғы жұмыстары пысықталуда. Кедір бұдыры тегістеліп, жылтыратылған соң ол зергердің топтамасын толықтырады. Бақтияр жұмыстың күрделігіне қарай әшекейді бір күннен 2-3 айға дейін жасайды екен. Ал ою-өрнектерді өзі ойдан шығаруға тырысады. Мен әшеке тасты қолыма алып ұзақ ойланамын. Оны әдемі қылып орналастыру үшін фантазия керек. Содан соң қиялыма түрлі ойлар келеді. Бәрін ұштастырып, бір дүние шығарамын. Агат, нефрит, аметист, тау кристалы, бирюза. Бақтиярдың қолынан шыққан әшекейлерге бұл тастар өзінше сән береді. Оның туындыларында ұлттық нақыш басымырақ, алайда заманауи үлгінде ұтымды ұштастыра білген. Зергердің айтуынша, соңғы кездері ою-өрнекпен жасалған бұйымдарға қыз-келіншектер тіпті ерлер тарапынан да сұраныс артқан. Бағасы 7000-нан 200 мыңға дейінгі аралықта құбылады. Молодежь у нас пользуется спросом. Келушілердің дені әшекей таңдағанда міндетті түрде ұлттық нақыштағы ою-өрнектердің болғанын қалайды. Елбасының өзі әрқашан салт дәстүрімізді дәріптеуді айтып отырады. Сондықтан біздің мақсатымыз көненің көзі болған ұлттық әшекейлерімізді жастарға насихаттау болып табылады. Шебер бабадан қалған өнерді болашақ ұрпақтарға жеткізу парызым деп санайды. Сондықтан алдағы уақытта шәкірт тәрбиелеп мектеп ашуды көздеп отыр. Әсел Ауданбаева, Ержан Рахманбердиев, Әлібек Алиев, Астана.